Армағайын, асыл сөз бағдарламасын тұрақты көрермендері, бағдарламамыздың әр санын қалт жібермей көретін көз қарақты жайсаң жұрт. Бүгінгі бағдарламамызда сүт бетінде қалықтаған қаймағы іспетті, қазақ тілінің қара сөзінен қазығын тапқан құнарлы сөз тіркесін назарларыңызға ұсынбақпыз. Көненің көзінде болған баба сөз бала сөзімен жалғасып, ғұмыры ұзақ болып жатса, халық фольклорының келешегі айқын болғаны. Дегенмен бүгінгі таңда фразеологизмдер ауызекі сөйлеу мәнерінде көп айтыла бермей, жас ұрпақтың санасынан сарқылып бара жатқан көрінеді. Біздің мақсатымыз осы тұрақты тіркестерді қайта жандандыру. Бүгінгі бағдарламада осы фразеологизмдердің тереңіне бөлеу үшін кепіл, кепілдік сөзін негіз етіп алып отырмыз. Ендеше осы кепіл немесе кепілдік сөзінен түрленіп терең мағынаға енген фразеологизмдерге тоқтала кетейік. Кепілдікке алды, кепілге алды деген сөз тіркесі бар. Бұл біреуге өзі жауапкер болып, босатып алды. Бұны бір ауызбен кепілге алды деп жеткізе салады. Ал енді кепіл болды деген сөз тіркесін білетін боларсыздар. Бұл да жоғарыда келтірілген сөз тіркесімен мағыналас болып келеді. Яғни жауапкер болды. Жауапты іске өз басын тікті, өз басын бәске тікті, жақынмен бірге көремін деді деген сынды ауыспалы мағыналарда қолданыла береді. Кепілдік алды деген сөз тіркесі ел арасында болып жатады. Бұл орнына нәрсе алды, уақытша бағалы зат сұрады, кепіл болар бұйымын қалдыруды өтінді. Қайырмы болғанша орнын басар зат қалдырды деген мағыналардың орнына айтылады. Ал енді кепілдігін көрмеді, немесе кепілдігі көрінбейді деген сөз тіркесін білетін боларсыздар. Бұл жауапты іс жасай алмады, орын толтырар іс болмады, қайырымы болмады, көп орнына аз қалдырыпты, кепілдігі көрінбейді, орнын баса алмайды, орнын толтыра алмайды деген ауыспалы мағыналарға сиятын сөз тіркесі. Кепілдікке келіспеді деген сөз тіркесі бар. Бұл жөнге келмеді, айтқанына көнбеді, тіл табыса алмады, орнына қояр затына көңілі толмады, кепіл қалдыруына жол бермеді, кепілдігін қабылдамады деген мағыналар орнына айтылып жатады. Ал құрметті ағайын, асыл сөз бағдарламасына берілген уақыт өз мәресіне жетіп қалды. Біз тізгінді осы жерден тарттық. Бағдарламамыздың келер саны жіберіп алмаңыздар. Тың деректермен қауышып, санамыздың салмақты сөз тіркестермен көмкереміз десеңіздер, назарларыңыз бізде болсын. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.